пластикті өндіру және кәдеге жаратудан ауаға таратылатын көмірқышқыл газының көлемі 2050 жылға қарай жылына үш гигатонныға артпақ бұл мәселе біріккен ұлттар ұйымының бакудегі климат саммиті аясында келтірілді қазір атмосферада 57 миллион тоннадан астан пластмасс қалдықтары бар бұл нью йорктың орталық саябағын empire state building ғимаратының биіктігіндей қалдықтармен толтырғанмен бірдей ластану әсіресе африка оңтүстік шығыс азия елдерінде өткір мәселе дәл осы тақырыпта бүгін оңтүстік кореяда халықаралық келіссөздер өтеді конференцияға бірінші желтоқсанға дейін жалғасады